деген керемет салат. Витаминдерге, көкөністерге бай. Мен күнделікті әдетімді өзгертуге тырысып жүрмін. Маның ішінде окунь деген балық бар. Көріп тұрсыздар. Помидор, брокколи, жұмыртқа, болгар бұрышы. Сонымен қатар оливки және базилик. Мұның бәрі ағзаға өте пайдалы, өте пайдалы. Белок, микроэлементтер, минералдар, яғни құрамда сульфарафан бар, темір бар, магний, селен, калий. Жүрек жұмысына да өте пайдалы. Міне, тамақ жегенде осылай жеу керек, яғни мен осын жеу арқылы ағзама пайдалы болады. Ауырмаймын, денсаулығым мықты болады, жүрегіме, қан тамыр жұмысыма не деген көп деген витаминдер береді, ағзамды уламаймын деп өзіңізді осылай арықтауға настрой жасайсыз. Яғни жеген тамағыңыз әдемі безендірілген болу керек, көзіңіз тою керек. Ең аяулы бірінші ол сізсіз. Өзіңізге ең тамаша, ең жақсы, ең әдемі, ең дәмді, ең пайдалы тамақтарды береміз. Енді дәм сезу рецепторларыңыздың өзгеруі басында қиын болады. Ұн тамақтарын жегіңіз келе береді. Енді миыңыз уже қанша жыл үйренген. Ұн тамақтарын, майлы тамақтарды, зиянды тамақтарды, кола, горилла ішуді, да? Оның бәрін сіз психологиялық түрде жұмыс істеп бәрін шешуіңіз керек. Сосын көзіңіз, миыңыз, яғни дәм сезу рецепторларыңыз бәрі сіз бұрынғы, яғни жеп жүрген тамағыңызға қатты тітіркенеді. Ішкен колаңыз, горилла, дизи, темекі шегу, яғни арақ ішу, пиво ішу, оның бәрі сізді қайта-қайта тартып тұрады. Сондықтан ол психологиялық түрде бірінші өзіңізді дайындық жасауыңыз керек арықтауға. Яғни психологиялық түрде қалай, яғни өзіңізге келетін пайдасын айтасыз, қандай пайда алып келеді, қандай сізге плюстары бар, яғни осының. Соның бәрін өзіңіз психологиялық түрде сіз өзіңізге айтып және арнайы арықтау күнделігін арнап, арықтау күнделігінде жазуыңыз керек. Менің ағзама осындай пайдасын алып келеді. Жүрек қан тамыр ауруларымен ауырмайым, сахарный диабеттен өзімді қорғаймын, ғұмыр жасымды ұзартады осындай тамақтар жеу арқылы, салмағым азаяды, жас көрінем. Яғни, әйелдік өзіңіздің әйелдік энергияңызды асырасыз. Ең бірінші денсаулығыңыз, ең мықты денсаулығыңыз күшейеді. Яғни ағзадағы холестериндерді түсірем деп осылай психологиялық дайындық жүргізу керек.